Зейнетақы жинағы тек сенімді компаниялардың бағалы қағаздарын сатып алуға жұмсалады. Ұлттық банк төрағасы осылай деп сендірді. Данияр Ақышевтің айтуынша, қордағы қаржының 0,7% кезінде мақсатсыз жұмсалған. Енді оны қайтарып алуда бірқатар мәселе туындап отыр. Болашақта бұл келеңсіздіктер ескеріледі, деді ол. Ал зейнетақы жинақтау компанияларын салымшылар өздері таңдаған жөн деген ұстанымда екенін жеткізді. Өкінішке орай, қазіргі заңнама бойынша бұл мүмкін емес. Тілшілердің сұрақтарына жауап берген ұлттық банк төрағасы нарықтағы жағдайға да шолу жасады. Айтуынша, валюта нарығы тұрақталған. Жыл басынан бері саланы интервенциялауға 204 миллион ақш доллары жұмсалды. Депозит ашу, несие беруде өсім байқалады. Елдің сыртқы қарызы 9 айда 6,5 миллиард ақш долларын ұлғайған. Бірінші шілдедегі көрсеткіш бойынша 167,9 миллиард ақш долларын құрады. Оның 8%-ға жуығы мемлекеттік сектордың сыртқы борышы, 3,7% банк секторының қарызы, 25%-дан астамы өзге секторлардың тікелей инвестицияларға байланысты емес берешегі болса, қалған 63% осы сектордың фирмалық берешегі. Данияр Ақышев сыртқы қарыздың аражігін айырып алған жөндеді және жұртшылықты криптовалютаның жетегінде кетпеуге шақырды. Я не очень понимаю, что такое криптовалюта до сих пор, с точки зрения даже профессиональной оценки. Мен маман ретінде криптовалютаның не екенін түсінелар емеспін. Бұл не эмитенті, не орталық аппараты жоқ құрал. Егер қолдан жасалған нарық құлдырап, адамдар ақшаларынан айрылған жағдайда не болатынын мен біліп отырмын. Олар бізге келіп, не себепті қауіп туралы ескертпедіңдер деп айтады. Обеспечить дальнейшую сохранность